елімізде коронавирус шықтырғандар саны еселеп артып барады науқастардың көбі шығыс қазақстан облысында тіркеліп отыр облыс территориясында жерма санитарлық бекет қойылды бұл облыста өткен тәулікте 252 адамнан шықты ал ертеңнен бастап облыстан басқа аймаққа бағыт алған адам теріс птр анализі болмаса яғни сондай анықтамасы болмаса шығарылмайды Я, COVID-19 бен оған ұқсас пневмония бойынша ахуал онша емес өткен тәулікте COVID-19 вирусы птр тесті бойынша 465 адамнан анықталды ресми ақпар бойынша жалпы жұқтырғандар 112.418, қайтыс болғандар 1825. ал коронавирустық белгісі бар пневмония бойынша өткен тәулікте 216 ауру тіркелген тамыздан бері хатталады тиісінше сол уақыттан бері тіркелгендер саны 37.962, қайтыс болғандар 402 алайда бұл мәліметтер нақты емес себебі айтып тұрмыз тамыздан бері есептеле бастады және адамдарды жаппай тестіден өткізбегеннен кейін COVID-19 бен оған ұқсас пневмониямен ауырғандар санын нақты білу мүмкін емес Европада дәлірегі екі үлкен экономикасы франция мен германияда ертеңнен бастап жеңілдеу локдаун енгізіледі қарашаның соңына дейін Мирамхана бар барлық көңіл көтеретін және спорт нысандары жабылады француздар көшеге шығу үшін нанымды себеп жазып арнайы электронды форма толтыруы тиіс тәртіпті бірінші рет бұзғандарға 135 евро еуро көлемінде айыппұл салынады алдын күні кеше париж тұрғындары карантинді қала сыртында өткізу үшін жолға шықты тиісінше жолдарда жүздеген шақырымға созылған кептеліс дүкендер мен шаштараздарда кезек қалыптасты өте ауыр қыс болғалы тұр деген германия канцлері ангела Меркелде ал италия қоғамдық тамақтандыру орындарына кешкі алтыға дейін жұмыс істеуге рұқсат берсе де театр кинотеатр спорт залдар мен бассейндерді жапты үйлену той жерлеу шоқындыру шараларына тыйым салды еске түрсек, коронавирустың алғашқы толқыны европада көктемде болды бізде жазда қазір Европада екінші толқын басталып кетті демек бізге қандай пайымға келу керек